Bir bala dünyege keledi. Bir bala dünyege kelgen кезде baular, sol yerдің атақты түкірсе түкірігі жерге түспейтін, 100%-дан 100% айтқаны келетін сол елдің бір атақты тауып емшісі болады. Сол емшісі айтады, мына бала пешенесінде бай болады, байдың бай, шіріген бай болады дейді. Оның айтқан сөз 100% келеді. Соң елдің бәрі күтеді, жаңа балада өседі, соң ештеңе істемейді, жалқау болады, әкелесі бере береді, әкесі баға береді, соң біраз жасқа жетеді, енді әке шеше дүниеден кетеді. Бала ештеңе істемейді, біледі, бай болады, ана айтты ғой енді. Содан күтіп жүреді, елден қарыз алады, анадан қарыз алады, ауылда қарыз алмаған адам қалмайды. Жасы 40-қа таяйды. Ештеңе істелмеген, ескі үй қараса су ағып жатыр жаңбырдан. Çatırda ауыстыру керек еді, құлап қалмаса екен деп жүрген кезде, жоқ, бай боламын ғой, мен сол кезде ауыстырамын дейді. Әлі уақыт бар, мен бай боламын. Сол көп ұзамай бір жауыннан бөріне құлайды да өледі ол жігіт. Бай болатын адам еді, бай болған жоқ. Өледі. Өлгеннен кейін Алла Тағалаға барып назын айтты дейді. Я Раббым Алла, сен мен өз пешенеме бай дегенді жазып пен? Иә, жазғам. Мен байға болған жоқпын. Аллах Тағала айтты, міне саған бөлінген дүние. Шын мәнінде миллиард. Бірақ мен бердім саған депті. Бірақ бұл саған нағып жетпеді депті. Білмеймін, жетпеді қайтеді. Кім? Ортада бұны жеткізетін періштені алдырыңдар дейді Аллахтан. Ортада періште болады адамға жеткізетін. Сол жеткізетін періште айтады. Аллах Тағала айтады, сен куәсің ба, мен бұл пенденің байлығын бердім ба деген. Аллах Тағала айтады, сен, я Раббым Алла, сен паксың, сен бұның қажетін бердің. Енді нағып сен бұған жеткізіп бермедің дегенде, бұл адамға мен жеткізейін деп жолын бәрі қарасы, бұл жат шықпай қойды ғой деп айтады дейді. Бұл өзі әрекет еткен жоқ қой, ештеңеге әрекет жасаған жоқ, үйренген жоқ, білім алған жоқ, оқыған жоқ, талпынған жоқ, жақсыға қараған жоқ, жаманнан жиіркенген жоқ. Мен не істейін бұған, қалай беремін депті. Сол сияқты мәселе, құрметті ағайындар. Аллах Тағала пендеге береді сөзсіз, бірақ пенде соған қарай кішкене мойын созу керек. Бала тудыру үшін де қимылдайсың ғой. Сол сияқты Аллах Тағала беретін нәрсені өзі береді пендеге. Бірақ ол бола ма, қыз бола ма, Аллах Тағала өзі шешеді. Сол берген нәрсе саған бақ бола ма, алды тозақ бола ма, оны өзің шешесің. Бірақ беруін Аллах Тағала береді саған. Аллах Тағала беруін береді. Сол үшін Құранда Аллах Тағала Рабби жаални муқимас салати ва мин зуррияти Раббана тақаббал дуа. Раббым Алла маған перзент берсең, иманды салихалы перзент бер деп айтатын себебіміз осыда. Аллах Тағала ол берушілерден Аллах Тағала ешқашан еш нәрсені алып қалмайды. Аллах Тағала берешеңдігіне ешқандай шек жоқ. Бірақ біз туғандарымызға, жақындарымызға, ағайындарымызға жоқ жітіктеріне болысып, көмектеріңізді берсеңіз, Аллах Тағала сізге беруін азайтпайды. Біз айдаладан біреуге берген қалаймыз. Жоқ, жақындарыңызға істеңіздер, туыстарыңызға істеңіздер, одан қалса мұсылмандарға істеңіздер, содан қалса басқаларға істейміз. Ағайындарын мүмкін беру де керек жоқ шығар. Мүмкін көбінені бізге беру керек жоқ ағайындарға. Бізге жақсы сөз жетпейді. Бізге сөз жетпейді. Амансың ба, ассаламу алейкум бауырым деген нәрсені біз айтамаймыз. Бір түрліміз біз. Айтайын десең айтамаймыз. Ата-анамызға айтамаймыз біз ондай сөздер. Бірақ жаңағы жақсы көремін, мен сені құрметтеймін, сүйемін дегенде біз жаңа Наташа, сондайларға айтамыз енді. Жақсы кетеді ол жерге, тоқтамай кетеді. Сол ата-ана бауырымызға, жақындарымызға айтамаймыз соны. Айтсаңызшы соны, бауырыңызға, ініңізге, қарындасыңызға, ой әпке, ой тәте, мен сені жақсы көремін, мен сені құрметтеймін, мен сені сүйемін. Ата-анаңызға айтыңызшы, бауырларыңызға айтамайсыз. Қалай айтамын дейсіз? Не деп айтамын? Өзіне, елдің алдына айтасыз, бәріне айтамын. Мынау менің жақсы көрген жалғыз ағам да, ол қатырамыз. Олай емес. Жеке өзін айтып көріп бердіңіз? Айтамаймыз. Бізге айтса да қойшы деп, бізді қабылдамағанбыз оның құлағымызға.